Полицияға Назарбаев көшесіндегі үйдің подъездінен велосипед ұрланғаны туралы арыз келіп түсті. Полицейлер жәбірленушіден жауап алды. Үйдің подъездіне бейнебақылау камераларының орнатылмағаны белгілі болды. Жедел іздестіру іс-шаралар нәтижесінде криминалдық полиция қызметкерлері қаланың 19 ықшам ауданының 21 жастағы тұрғынын ізіне түсті. Оның үйінің подъездінен 2 велосипед алынды. Оның біреуі ұрланғандарға ұқсас белгілермен сәйкес келді. Но в подъезде было много велосипедов. Я выбрал именно эти велосипеды, потому что на всех остальных великах были спущены колеса. Только у 2 велосипедов были нормальные колеса накачанные. Взяли, покатались. Но друг не знал, что они ворованные были. 2 велосипед те алынды. Оның бірі ұрланғаны туралы полицияға арыз түскенге дейін жедел уәкілдердің тауып алғаны белгілі болды. Қылмыстық іс қылмыстық кодекстің 188 бабы ұрлық бойынша сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай тізіліміне енгізілді. Сәуірдің 19-21 аралығында қала тұрғындарынан велосипедтердің ұрлағандары жөнінде бірнеше арыз келіп түсті. Жедел іздестіру шаралары барысында Петропавл қаласының 21 жастағы бұрын сотталмаған тұрғыны ұсталды. Бүгінгі таңда ұрланған көліктер алынып иелеріне қайтарылды. Ұрлық орын алған жағдайда бірден полицияға хабарлаған дұрыс, өйткені қылмысты ізін суытпай ашуға болады. Қайтарылған байктардың иелері полицияның жұмысына алғыстарын білдіріп, бұл оқиғаның оларға сабақ болғанын, ол мүлкіне барынша жауапкершілікпен қарау керектігіне тоқтала кетті. Спасибо сотрудникам полиции. Жедел жұмыс атқарғандарыңыз үшін алғыс білдіремін. Жылдам шешім қабылдап тез тауып бердіңіздер. Қала тұрғындарына құнды заттарын, велосипедтерді, қол арбаларды өз үйлеріңіздің бірінші қабатында қалдырмауға кеңес бергім келеді. Дұрысы өзіңіз тұратын қабатқа немесе жертөлеге қойғаныңыз жөн. Или в подвалы. Полицейлер барлық велосипед иелеріне көктем жаз маусымында аса сақ болуды ескертеді. Міндетті түрде өз смартфонында велосипедтің сериялық нөмірінің, сондай-ақ оған тән ерекшеліктері, бояуының түсі, майысқан жері және басқа да белгілері бар фотосы болуы міндетті. Қалада жүрген кезде дүкенге бару қажет болған жағдайда велосипедті сапалы троспен матап, камераларын шолу аймағына қою қажет. Мөлдір Тәңірбергенова, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленген.